Батыс Қазақстан облысында биыл қыста қар аз жауды. Соның салдарынан өзен көлдерге су түспей қалды. Көл табандар мен жайылмаларға су шықпағандықтан мал азығын қамдауда қиынға соғар түрі бар. Оның үстіне Ресейден су сатып алуға деп қаралған қаржы аздық етіп отырым. Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Жалпақталаулы Қарузеннің жағасында орналасқан, көктемде су басу қаупы мол елді мекендердің бірі. Алайда жазғытұрым арнасына сыймай арқырап жататын аса өзен биыл моп-момақан. Қыста қар жаумағасын дария деңгейі бір елде көтерілмепті. Осы ауылдың байырғы тұрғыны Сәрсенғали Бейсенғалиев мұндай жағдай бірінші рет болып тұрғанын айтады. Мұндай кезде күрілдеп арқырап, кәдімгі өзен деңгейі толып, судан қорғанып жатады, қорғанып. Қазір қорғанбақ тұғыл, судан ішетін судың өзі қазір жоққа жақын. Неге мысалға осыдан бір 10 шақырымдай жерде Жалпақталға су түсіп беретін станциямыз бар біздің. Ал сол станцияның деңгейі түсіп кеткендіктен қазір қауіп жағдайы тұр. Сондықтан да оған барынша мүмкіндігінше қарап алдын алып жауып үйтіп көреміз ғой. Қуаңшылық былтыр да болды. Тағы қайталанса шаруаларға қиын тиер түрі бар. Бір ғана Қазталов ауданында 68 мың гектар көлтабан бар екен. Қожалықтар бұрын шөпті содан шабатын. Бірақ биыл көлмекке су түспек түгіл мал суару мұң болып тұр. Судан біздер қиыншылық көреміз деген болжам бар. Мысалы өзен жағалары ауылдарымызда 48 елді мекен бар. Соның 32-сі өзендер арқылы қамтылады сумен. 16 елді мекен соның төңірегінде орналасқан шаруа қожалықтарының осы сумен қалай қамтамасыз жасаймыз деген бағытта ойланып жатырмыз. Көбіктерімізді тереңдетіп жатырмыз. Құдық қазу жұмыстарын қолға алып жатырмыз. Батыс Қазақстан облысы су ресурсының 80% Ресейден алады. Басты артерия Ақжайық болса, одан соң Қарөзен мен Сарөзен. Көктемгі тасқын өткен соңғы екеуімен келер су сатып алынады. Дәлірегі Ақша Еділдің суын өргедейтін көрші елдегі су сорғы станцияларының шығынын өтеуге төленеді. Одан бөлек Жәнібек ауданына Волгоград облысынан каналмен келер суға да ақша аударылады. Алайда биыл осы мақсатқа ел қазынасынан қаралған қаржы жеткіліксіз. Оңтүстік аудандар үшін жалпы мөлшері 107 миллион текше метр су керек болса, бөлінген 2 миллиард теңге тек 71 миллионға жететін көрінеді. Осы наурыз айының аяғында облыс әкімдігі қаржы министріне хат жазды. Жаңағы жетіспейтін 36 миллион текше метр суға шамамен дәлірек айтсақ 999 миллион. Жәнібекті қосып айтқанда Жәнібек ауданы, Орбұқайырда ауданы, Қазталов ауданы, Жаңғала ауданы олар соңғы мал басын өсіруге, соның экономикасын дамытуға екі өзеннің зор үлесі бар еді. Сол үшін керек жаңағы қосымша қаражат та, қосымша судың көлемі де. Су тіршілік нәрі. Қажетті қаржы толық бөлінсе, қос өзеннің бойын жайлаған елдің ауыз суымен қатар мал азығын дайындау мәселесі де оң шешілмек. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, хабар 24.